لا تكشف <سؤالك> الا. إخصائي الرخاني التربية كتاب بوينشا أو ما تغلى بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد ассаламу алейкум уа рахматуллахи уа баракатух біздің дінімізде жалпы көзімізбен көрмесек те сол нәрсеге сенуіміз керек болған біраз мәселелер бар солардың бірі қабір әлемі біз қабір әлемінде болатын жағдайды көзбен көрмесек те бірақ сондай әлемнің бар екендігін және сол қабірдегі болатын жағдайлардың барлығына сену мұсылманның міндеті болып табылады қабір әлемі бұл мұсылманның қайтыс болған күнінен бастап қиямет күні қайта тірілетін уақытына дейінгі болатын аралығы уақыты мекені қабір әлемін біздің дінімізде барзақ әлемі деп те атайды Барзақ дегеніміз бұл бөгет деген мағынаны білдіреді екен кейде барзақ сөзі екі мемлекеттің арасындағы бейтарап жерге де қолданысқа енгендігін білеміз сондықтан барзақ әлемі деп осы қабір әлеміне де айтылады екен ал енді қабір әлемі бұл жаңада айтып өттік адам баласының қайтыс болған күннен қияметке дейінгі аралық уақыты дедік алла тағала осы барзақ деген сөзді өзінің қасиетті аяттарында да қолданған алла тағала құрани кәрімде айтады егер бір адамға өлім сәті келген кезде ол былай деп айтады екен я раббым мені қайтадан кері өмірге қайтаршы мен ізгі салихалы амалдар жасаймын деп айтады екен сол кезде алла тағала әрине оған рұқсат бермейді аяттың жалғасында айтады ол оның айтқан бос сөзі және оның артында белгілі бір күнге дейін бүгет бар деп айтады яғни сол бөгет деген алла тағала барзақ деп қолданған екен яғни осыны ғұламаларымыз бұл міні сол қабір өмірі қабір әлемі деп айтқан енді адам баласы дүниеге қайтар уақытында алла тағала ол адамнан сұрайды дейді сен не үшін қайтадан кері өмірге қайтқың келет, деп сонда әлгі кісі сен не үшін ол дүниеге қайтқың келет, сен сонда қайтадан байлық жинау үшін ба жоқ әлде биік биік зәулім сарайлар үйлер тұрғызу үшін ба жоқ әлде егін егу үшін қайтасың ба не үшін қайтасың деп сұраған кезде адам баласы жоқ мен ізгі амалдар салихалы, амалдар жасайыншы деп айтады екен бірақ алла тағала саған ондай мүмкіндік берілді сен осы дүниеде жүрген кезде осының барлығын жасауың керек еді бірақ сенің бұл айтып отқан сөзің бұл бос сөз деп оның өтініші жерге тасталады бұл жерден не мағына шығады әрине бізге аллаға шүкір мына дүниеде қазір мүмкіндік беріліп отыр және біздің ертең алланың алдына барған кезде де не деп айтатынымызды алла тағала бізге әуелден хабар беріп отыр сондықтан осы мүмкіндік дүниесінде қолымыздан келгенше барынша жақсы салихалы амалдарды жасап қалу керектігін алла тағала бізге үйретіп отыр ал енді қабір әлемі ол өзінше бір әлем дедік адам баласы мына дүниеден өткеннен кейін оның қандай амалдар жасағандығы және оның соңғы нәтижесі қалай болатындығы оның қабірінде жатқанда белгілі болады екен өйткені пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам адам баласы қайтыс болғаннан кейін оның қабірі жәннаттың бақшаларының бір бақшасы болады немесе тозақ отының бір бұрышы болады деп айтқан екен сондықтан адам баласы қабірде жатқан кезде өзінің жағдайының қандай екендігін біліп жатады Баро ибн азиб алла одан разы болсын былай деп пайғамбарымыздың оқиғасын риуаят етеді ансарилардан бір кісі қайтыс болып еді пайғамбарымыз алей салату да сол жаназаның басы қасында болды біз сол кісіні жерлеп болғаннан кейін пайғамбарымыз сол қабірдің басында ұзақ ойланып отырды дейді ұзақ ойланып отырғаннан кейін алла тағаладан дұға сұрады дейді я раббым мені кешір ертең қабірде болатын азаптан алла тағала мені құтқара көр, өзіңнен пана тілеймін деп дұға жасаған екен әрине ұлы жаратушымыз алла тағала өзінің сүйікті ұлы құлдарына кейбір хабарларды көрсетеді сол сияқты пайғамбарымыз қабірдің басында отырып қабірдегі жағдайлардың қандай болып жатқанын сезсе керек міне сүйте отырып осылай дұға жасаған екен сөйтіп тұрып сахабаларына бұрылып тұрып былай дейді сендер біліп қойыңдар адам баласы қайтыс болған кезде егер ол шынайы жақсы алланы мойындаған алланың бұйрығын орындап тыйымдарынан тыйылып жүрген құл болатын болса онда оның қайтыс болар алдында жүзі жарық күннің нұрындай жарық болып тұрған керемет көріністегі көптеген періштелер келеді дейді сол жан тапсырмай тұрып ол періштелер сол адам үшін дұға жасайды екен алла тағаладан сол адамның игілігін сұрайды екен жақсылығын сұрайды екен содан кейін барып жаңағы адам қайтыс болған уақытта барлық періштелер сол адамды қаумалап алып жан жағынан қаумалап жүріп жаңағы адамның жанын алып жоғары көтеріледі сонда көктегі бүкіл есіктер жаңағы адамға айқара ашылып сол адамның келгеніне қуанып тұрады дейді сонда барып періштелер алла тағалаға айтады екен «Яраббымыз, раббымыз алла тағалам мінекей, біз сенің пәлен деген құлыңды алып келдік дейді екен сонда алла тағала егер оны алып келген болсаңдар онда оған ең бірінші менің дайындап қойған жақсы нығметтерімді жақсы адамдарға дайындаған үлкен сыйымды көрсетіңдер өйткені менің уәдем бар біз адам баласын топырақтан жараттық ол қайтыс болған кезде біз оны топыраққа қайтарамыз және оны топырақтан тірілтіп аламыз деген уәдеміз бар дейді осы аятқа қарап отыратын болсақ қабір әлемінің расында бар екендігін біздің барлығымыздың сол топыраққа қайтатындығымыз және сол топырақтан қайтадан шығатынымызды алла тағала біздерге білдіріп отыр ал енді ғұламаларымыз айтады алла тағала қалай тақыр жерден жаңбыр жауғаннан кейін көкшөптер шөптер қаумалап шығатын болса міне ертең адам баласы да өзінің қабірінен қияметтің күнінде солай өсіп өніп шығатын болады дейді бірақ біліп қойыңыздар қабір әлемі де ол да адамның бір әлемі болғандықтан сіздің жақсы жаман өміріңіздегі барлық жасаған нәрсеңіздің жақсылығын да оның жамандығын да сол қабіріңізде көресіз дейді сырт көзбен қарағанда қабір қараңғы бір қапас секілді көрінсе де бірақ жақсы адамдар үшін өмірін лайықты алланың қойған заңдылықтарын ұстана отырып өмір сүрген адам үшін ол қараңғы қабірі оның жарық мекеніне айналады дейді енді пайғамбарымыздың тағы бір хадисінде айтады адам баласы қайтыс болғаннан кейін көзі көк болған екі періште келет, дейді ол періштелердің аты біреуінің аты мункир екіншісінің аты нәкер дейді сонда келіп ол адам баласы қабірге түскеннен кейін адамдардың аяғының дүбірі басылғаннан кейін бірден сұраққа көшеді ең бірінші сұрайтын сұрағы пайғамбар жайлы не айтасың деп сұрайды екен сонда бұл дүниеде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасаламның жолымен жүрген оның сүннетін орындаған алланың бұйрықтарын орындаған адам болатын болса ля илаха иллаллах мұхаммадун расулуллах деп айтады дейді яғни алладан басқа тәңір жоқ мұхаммед оның елшісі ашхаду аля илаха иллаллах уа ашхаду анна мухаммадан абдуху уа расулу мен куәлік етемін алла бар және алла бір және тағы да куәлік етемін мұхаммед алейхи ссалату оның елшісі әрі құлы екендігіне куәлік етемін деп айтқан кезде жаңағы екі періште біз сенің солай айтатыныңды біліп едік дейді екен сол кезде жаңағы адамның қабірі кеңейіп шыға келеді дейді риуаяттарда жетпіс аршынға дейін кеңейеді дейді іші жап жарық нұрға бөленеді дейді сол кезде жаңағы жақсылықтың бәрін көрген пенде маған рұқсат беріңдерші мен бала шағама әйеліме барып қайтайыншы деп рұқсат сұрайды екен сол кезде періштелер жоқ ұйықта деп айтады екен маған рұқсат беріңдерші деген жоқ рұқсат жоқ сен ұйықта деп айтады екен содан жаңағы пенде тәп тәтті ұйқыға кіріседі сол жерде дейді қияметке дейін ол сол ұйқыда болады дейді ал керісінше алланы мойындамай ақиқатты мойындамай дінмен жақсылықпен құлшылықпен шаруасы жоқ адам екі жүзді болған адам қабірге түскен уақытта періштелер одан да дәл осы сұрақты сұрайды екен пайғамбар жайлы не айтасың деп сонда жаңағы пенде мен ештеңе білмеймін әйтеуір еститінмін адамдардың осы жайлы айтатынын бірақ мен ештеңе білмеймін деген уақытта жаңағы періштелер біз сенің осылай айтатыныңды біліп едік олай болса сен жазаңды көр деп жерге бұйрық береді екен жер мына адамның үстіне бастырыл деп айтады екен сол кезде жер барлығы өзінің салмағымен жаңағы адамның үстінен басады дейді сол кезде жердің ауырлығынан шыдай алмай ана адамның сүйектері бір біріне кіреді дейді қатты қиналады және бұл оның қиындығы сол қияметке дейін жалғасын табатын болады дейді мінекей құрметті ағайын құрметті бауырлар біз қалай өмір сүрген болсақ ертен қабірде сол нәрсенің жемісін көреміз көп көп құран оқыған ақиқатты мойындаған елге халыққа жақсылығымыз деген адам болатын болса біздің сырт көздегі көзімізге көрінген қап қараңғы қабіріміз суық қабіріміз жып жылы керемет жұмақтың бір бақшасына айналады және біз қияметке дейін сол бақшада жақсылықты көрген адам қашан осы қиямет болып сол бақшаға мен барады екенмін деп үміттеніп асыға күтіп жатады дейді ал керісінше ісінің бәрі жамандық болған ақиқатпен шаруасы жоқ құлшылық ғибадатпен жұмысы жоқ адамдардың жақсылығымен жұмысы жоқ адам керісінше оның қабірі өзінің азап орнына айналады дейді сол нәрсе қияметке дейін жалғасқан кезде осы азаптан қашан құтылады екенмін деп қиямет қашан болады екен деп бір өзіне жеңілдік болатындай қияметті күтеді дейді бірақ алла тағала ондай адамдар үшін қияметті де ұзақ етіп қояды дейді сол үшін құрметті жамағат қолымыздан келгенше мүмкіндігіміз бар болған уақытша жақсылығымызды жасайық қамымызды жасайық осы қабірімізге азық болатын жақсы амалдарды жасап көп көп құран оқиық құранның әрбір аяттарының мағынасына үңілейік пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның өмірін зерттеп қалай өмір сүргендігін көріп сол пайғамбарымыздың өмірімен сол пайғамбарымыздың сүрген өмірін біз де солай сүруге әрекет жасайық алла тағала біздерді сол қабір азабынан сақтап жәннатта бақытты өмір сүруді нәсіп еткен болсын